Баршаңызға сәлем! Менің арнама қош келдіңіздер! Мен бүгін осындай асыққанда шайменен іше салатын самса пісіріп жатырмын. Сіздерменен бөліскім келеді. Менімен бірге аяғына дейін болыңыздар. Ол үшін менің тоңазытқышымда, мұздатқышымда жатырған осындай бір дайын самса қамыры бар еді. Соған әзір тұрған піскен еттен туралып әзірленген фаршты алып, оны дәмдеуіштерін қосып әзірлеп алдым. Міне, бұл дайын қамыр осылай тек оңай бөліктерге бөліне салады. Енді бұны оқтаудың көмегіменен осылай жазып аламыз дөңгелектеп. Енді менің қамырым әлі жіби қоймаған екен.